2018 жылдың алғашқы жартысында 5,6 миллионнан астам адам бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына зейнетақы жарналарын аударған. Салымшылар дерек қорында 2015-17 жылдары ашылып, содан бері бірде-бір рет тұрақты түсім түспеген шоттардың да бары анықталыпты. 2018 жылдың бірінші шілдесіне қарай зейнетақы жинақтарының жалпы сомасы 8,4 триллион теңгені құрап, жыл басынан бері 663,6 миллиард теңгеге немесе 9% өсті. Батыс Қазақстан облысы бойынша 2018 жылдың бірінші шілдесіне қарай зейнетақы жинақтарының жалпы сомасы 323 миллиард 792 миллион теңгені құрайды. 2018 жылдың алғашқы жартысында салымшылар мен алушылардың зейнетақы шоттарына есептелген таза инвестициялық табыс сомасы 356,4 миллиард теңге болды. Жыл басынан бері табыстылық 4,5%-ға жетті. Бұл кезеңде инфляция деңгейі 2,6% болды. Бүгінде зейнетақы қоры салымшыға шот ашудан бастап, зейнетақы төлемдерін алуға дейінгі қызметтерді электронды түрде көрсете алады. Қазіргі уақытта зейнетақы жарналарын сақтандыру компанияларына аудару және ерікті жарналар бойынша төлемдер алу секілді онлайн сервистер әзірленіп жатыр. Ағымдағы жылдың алғашқы жартысында жаңа жеке зейнетақы шотын ашу жөніндегі өтініштің көшірме нұсқау алу электронды қызметі, сондай ақ ерікті зейнетақы жарналары есебінен өз пайдасына шарт жасасу сервисі әзірленіп іске қосылды. Одан басқа бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры 2018 жылдың мамырында танымал Telegram мессенджері Telegram Bot деп аталады, сол іске қосылды. Батыс Қазақстан облысында зейнетақы жинақтарының жалпы сомасы 323 миллиард 792 миллион теңгені құрап отыр. Биыл өткен жылмен салыстырғанда зейнетақы жарналары бойынша түсімдер 11%-ға дейін артқан. Эльмира Рахмешева, Айболат Жағыпбар, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы.